Кетчінің 179-шы группасының студенттеріміз. Біз оқуға құштар жобасының аясында кітапханамен тығыз байланыстамыз. Осы жоба арқылы біз Құмезе хикаялары атты кітапты оқыған болатынбыз. Бізге бұл кітап қатты ұнады. Кітап бойынша өзіміздің пікірімізді айтып, пікірталас ұйымдастыру үшін жиналып отырмыз. Мәди Айтбековтың бұл кітабында бұрында қазақта болған оқиғаларды, хикаяларды, аңыз әңгімелерді барлығын жинақтап, Құмөзек хикаялары атты кітап шығарған. Құмөзек хикаялары кітабынан маған қасқареттің терісіне тақырыбы берілген. Менің түйінгенім, яғни Бегдауылдың ашушандығының кесірінен өзінің алған екі апталық демалысын 15 күн түрмеде болумен өткізеді. Жер алушыға қол жұмсаған үшін оны полициялар түрмеге жабады. Даудың ашуланғаны да түс болды ма? Бұл жерде мен өзімнің ойымша Бегдауылдың ашуланғаны өте дұрыс болған жоқ. Себебі екі апта демалуын белін емдетіп, екі апта демалудың орнына бір қасқырдың терісін дәлелдейін деп, сол үшін елдерге қол жұмсап, 15 күн түрмеге отырып шығады. Хикаялардың ішінде мен Шырақшы мәтінін оқыдым. Бұл мәтін тарихи оқиғаға негізделеді, яғни оның басты тақырыбы соғыста қайтқан азаматтың кейінгі өмірі болып табылады. Фильм қайда түсірілді? Шырақшы фильмі 2000